Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Бүгін біз сіздермен бірге натурал сандарға арифметикалық амалдар қолдануды меңгеретін боламыз. Әрине, бұл тақырып жаңа тақырып емес. Бұрыннан бізге белгілі 4-ші сыныптан натурал сандарға амалдар қолдану. Соны тереңірек, кеңірек үйренетін боламыз. Біз арифметикалық амалдың нешеу екенін білеміз. 4 амал бар бізде. Сол 4 амалмен біз қосу, азайту, көбейту және бөлу. Осы 4 амалды пайдалана отырып, біз натурал сандарға есептер шығардық. Қазір кез келген бір натурал санды алайық, және оларды қалай қосамыз, қай кезде жақша болған кезде, қай амалдар реттілігі қалай сақталады, соны түсінетін боламыз. Қазір біз есептер қарастырайық. Бірінші біздің оқулығымыздағы 41-ші есеп номері. 279 плюс 56 дейді. Осы санды қосайық. Енді бізге көрініп тұр, 279 3 таңбалы сан, 56 2 таңбалы сан. Енді біз бұрынғы өзіміз білетін ереже бойынша 279 санын қосайық бағана бойынша 56-ға. 279 3 таңбалы сан, 56 2 таңбалы. 9-ға 6 қоссақ 15, 5-і түседі бір ойда. 7-ге 5 қоссақ 12, ойдағы бірмен 13. Бір ойда, екі ойдағы бірмен 3, 335. Мына 279-ға 56-ны қосқанда бізде 335 шықты. Енді осы қосуды тағы да екінші бір әдіспен көрсетейін. Мына 279-ға жақын тұрған 100-дік сан бізде 300, яғни 279-ды 300-ге толтыру үшін 79-ға нешені қоссақ? 21-ді қоссақ 300 болады. Сондықтан мына 56 санды 21 және 35 деген сандардың қосындысы түрінде жазып алайық. Сонда 279-ға тиіспей өз күйінше жазамыз және жақша ішінде 21 қосу 35. Енді қараймыз балдар, осы жерде қосуды қандай әдіспен, яғни терімділік әдісін бізге пайдаланған тиімді. Терімділік деген сөз, өзіміз білеміз, қайсыларын өзіміз бірінші қосып аламыз. Демек, біз 279-ға 21-ді қосып аламыз. Бізге тиімді әдісі осы, біз осылай жасағымыз келіп тұр, я өзі. Енді 279-ға 21-ді қоссақ 300 болады. 300-ге қосамыз 35-ті, болады 335. Яғни бізге таңдау өзімізде, мына екі әдістің қайсысын қолданам десеңдер де болады. Өздеріңе ұнаған әдісті, өздерің тиімді деп тапқан әдісті қолданып есептеп шығаруға болады. Келесі есеп қарастырайық. Номері 46-шы есеп. 46-шы есеп былай дейді. 7 көбейту 65 плюс 7 көбейту 35 плюс 3 көбейту 35 және плюс 3 көбейту 55 дейді. 3 көбейту 55. Неке мұна есепті біз шығару үшін қай әдісті қолданады екеміз. Мұна жерде балдар көбейту амал және қосу амал бал. Енді мұна жерде мұна көбейтіп алып әр қайсысына сосын барлығын қосуға да болады. Немесе мұна жерде есепті қарап отырсақ, құрметті оқушылар, бізде мынандай нәрсе көрініп тұр. 65 саны да 7-ге көбейтіліп тұр, 35 саны да 7-ге көбейтіліп тұр. Екеуі де бірдей санға көбейтіліп тұр. Сондықтан мына өрнекті мінекі мына жерден бастап, біз былай жасап алсақ болады екен. Қарапайым жақшаға ала салайын бетіп. Бетіп жақшаға алып қояйын. Мінекі жақшаға ала салайын. Әрі қарай, ортақ көбейткішті жақша сыртына шығару ережесі менен, екеуінде де 7 бар, демек 7-ні жақшаның сыртына шығарамын. Жақшаның ішінде бізде 65 қалыптыр, және қосу 35 қалыптыр. Плюс, екінші жақшаға келейік, екінші жақшада екеуінде де 3 көбейтіліп тұр, олай болатын болса, 3-ті жақшаның сыртына шығарып жіберейік, жақшаның ішінде бізде неше қалыптыр? 35 плюс 55 қалыптыр. Тең есепті әрі қарай жалғастырамыз. 7-ні өз күйінше жазып қояйық. 7 көбейту. Енді 65-ке 35-ті қоссақ бізде 100 болады. 100. Плюс 3-ті жазып қоямыз. Мына жерде 35-ке 55-ті қоссақ 90 болады. Көбейтеміз 90. Енді 100-ді 7-ге көбейтсек бізде 700. Плюс 90-ды 3-ке көбейтсек 3927 0-ді тіркеп жазамыз 270. Енді 700-ге 270-ті қоссақ
970 болады. Мінекей, мынандай шағанғы бізге бір үлкен болып тұрған есепті, ешқандай черновекті пайдаланбай-ақ, біз есептердің шығару техникасын біле отырып, оңай әдіспенен шығардық. Енді келесі бір есепті көрсетейін. 45-ші есеп. Бұл 45-ші есеп бізде былай дейді. 125 жақша ішінде плюс 89 көбейту 305 минус 42993 дейді. Тең. Ал енді қараймыз. Мына есеп бізде қанша амал, арифметикалық амал арқылы орындалып тұр екен. Бірінші қосу амалы бар, көбейту бар, азайту. Үш арифметикалық амал. Соның ішінде бізде көбейту бөлу келген кезде реттілікті сақталу керек, бірақ жақшаны ескеруіміз керек. Бізде бірінші кезекте жақшаның ішінде орындалады. Яғни 125-ті 89-ға қосып алуымыз керек. Не? Сондықтан біз мына шыққан шығындыны қазір есептеу үшін біз мына жерге былай жасайық. Бірінші есепті бірінші жолмен шығарамыз. Бірінші 125-ті қосамыз 89-ға. Бұл жақшаның іші. Енді мына жерге біз арифметикалық амалымызды орындайық. 125 қосу 89. Енді қарастырамыз. 9-ға 5 қоссақ 14, 4-сет 1 ойда. 8-ге 2 қоссақ 10, ойдағымен 11. 1 ойда 1, ойдағымен 2. Бізде болды 214. Бұл жақшаның ішіндегі біздің амал. Енді екінші. Осы 214-ті көбейтуіміз керек 305-ге. Мына жаққа жасайық енді. 214 санын көбейтейік 305-ге. 5 4-тің 20, 0 түсет 2 ойда. 5 1-ін 5 ойдағымен 7, 5, 2, 10. Енді мына жерде ортадағы 0-ді көбейткен кезде бір орын жылжиды ғой. Сондықтан біз былай жасауымызға болады. Мына 3-ті көбейтіп, мына жерден 2 орын бірден солға шығып кетуге болады. 0-мен көбейтпей қалдырып, бірден 3-пен көбейтеміз де 2 орын шығып кетеміз. 3, 4, 12, 2 түсет 1 ойда. 3, 1, 3 ойдағымен 4, 3, 2, 6. Енді мына жердегі сандарды қоссақ 0, 7, 2, 5, 6. Бізде шыққан сан 65270. 65270. Енді үшінші амал бар бізде. Осы шыққан 65270-тен біз мына 42993-ті алып тастаймыз. 65270 азайтамыз 42993. Тең. Енді мына жерге жазайық. 65270 азайтамыз 42993. Ал азайту амалы орындайық. 0-ден 3 алынбайды, 7-ден 1 қалып береміз, 10 болады. 10-дан 3 алсақ 7. 7-нің орнында бізде 6 қалды, 2-ден қарыз береміз. 16, 16-дан 9 алсақ 7 қалады. Мына жерде 1 қалды ғой, қарыз береміз 5-ден. 11 болады, 11-ден 9 алсақ 2. 5-нің орнында бізде 4 қалды, 4-ден 2 алсақ 2. 6-дан 4 алсақ 2. Сонымен бізде есеп 22277 шықты. 22277. Міне осы шыққан сан біздің есептің жауабы. 22277. Мінекей, құрметті оқушылар, осы берілген есепті мынандай бірнеше амалмен берілетін болса есеп, онда оны мынандай төмен астына рет-ретмен жол-жолмен жазып, яғни қай амалды бірінші орындаймыз, қай амал одан кейін орындалады, солай толық орындап барып, ең соңында жауапты көрсетеміз. Ал бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Біздің сабағымызды жіберіп алмас үшін келесі жаңа сабақтарды біздің каналымызға міндетті түрде тіркеліп, лайк басып қойыңдар.